Достар, сіздермен қалайсыздар? Каналына бүгін мен сәнденіп ойнаймын. Мен сізден шешіп тастаймын. Просто ыстықты көрінбейді. Әдемі киініп қойдым. Міне, аяқтарыма кете береді. Мынандай шар бар, кішкене ойнаймыз. Мынандай құлақ, мынандай тақты, міне, күшті. Мынандай әдемі компьютерлер берген достар. Осындай бар. Емін-еркін шығып жүр. Бұнда айналайын ойлаған жастар бұның қауіпті екенін де біледі. Бірақ шамамен 100 метр биіктіктен адам құласа, зардабы ауыр болатыны айтып жатыр. Айдама. Ал балаларға тосқауыл қоятын ата-аналардан басқа ешқандай жауапты орган жоқ. Пәтер иелері кооперативінің өкілдері төбеге шығатын жерге салынған А, міне аймақтан келді. салынған Ернұр Мындай Сәдуақас шотка ма? қатты суыққа шыдамай тоңып қайтыс болған. Енді тапқан. Бұл арнайы сот медициналық сараптамасы қорытындысының нәтижесі. Алматы облыстық ішкі істер департаментінің мәлімдемесі бойынша, бала жоғалған күні көз жұмған. Полицейлер сол түні таулы аймақта қатты жауын жауған және баланың жоғалғандығы жөнінде ақпарат уақытылы түспеген дейді. Естеріңізге сала кетейік, 14 шілде күні Жамбыл ауданының таулы аймағында 7 жастағы бала жоғалып, құтқарушылар тікұшақпен іздеуге түскенмен, оқушының денесі 13 күннен кейін ғана табылды. Обращение в полицию поступило несвоевременно. Бала жоғалды деп полицияға дер кезінде хабарланбады. Мәселен, бала шамамен кешкі 7-лер шамасында жоғалған. Ол кезде әлі күн жарық еді. Ал олар кешкі 11-лер шамасында бірақ хабарласты. Ал сол түні тауда жауын құйып тұрды. Ал Алматы облысының Үштөбе қаласында бір ай бұрын жоғалған бала әлі табылмай жатыр. 16 күн бойы іздеу жұмыстарын жүргізген құтқарушылар мен сүңгуірлердің жұмыстары еш нәтиже бермеді. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылған 13 жастағы баланың ата анасы туыстарының тірі екенін сеземіз дейді. Өзіміз сырттан іздеп, мына жақын елдерге бардық. Бір мелісе қозғалып іздемеген. Ешкім білмейді. Ешкім білмейді. Просто көрінбейді, міне. Іздеу жұмыстарын жүргізеді. Ал өзеннің бойынан табылған аяқ киім ұлынікі емес дейді. Аяқ киімі мен ұлынікі емес. Ұлынікі бекзат кім болған алған, сұр тәпішке болған. Мен өзім білемін аяқ киімді. Мен ұлым аяқ киім емес. Кәдімгі балшық аяқ киімді балшыққа тығып тығып судың жағасына қойып қойған. Ұзатпай тұрып инсценировка жасап тастады, судан іздесін деп. Сол вариантты да берсін мына милициядар. Шарасыз ана Алматы облыстық ішкі істер департаментінің басшылығына арнайы келді. Себебі соңғы күндері іздеу жұмыстары тоқтатылған. Тәртіп сақшылары іздеу жұмыстары қайта жанданатынын сендірді. Продолжаться. Баланың денесі табылғанша іздеу жұмыстары жалғаса береді. Полиция қызметкерлері құтқарушылармен бірігіп жұмыстарды атқарады. Іздеу жұмыстары бір жылға дейін жалғасады. Айта кету керек, Иса Бекбаев есімді 13 жастағы бала достарымен Қаратал өзеніне балық аулауға барып, жоғалып кеткен. Іздеу жұмыстары бір айдан бері жалғасып жатса да, еш нәтижесіз. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы. Әлгі айтылар ақпараттар аз емес, жарнамадан кейін көретіндеріңіз. Қасымда ойбай, оды көріп кішкене. Алакөлдің жолдары олқы, жатар орындары жайсыз ба? Тұр. Криштиану Туринде де Криштиану, әйгілі футболшының жеңіл желпілерінің өзі қанша миллионға сатылып кетті. Оның бір күнгі түсімі Қазақстанның қандай мега жобасының 7 жылдық пайдасынан асып түскен. Новинка от Фудмастер. Снежок. Теперь воздушный творожок. Попробуй. Салонный тренд теперь в отличном магазине. Новая краска Сиос с технологией Салон Плекс. Ухаживает и защищает микросвязи при окрашивании. Интенсивный цвет и до 80% меньше ломкости. Волосы как после салона каждый день. Новая краска Сиос. Жетемін деп. Жетемін. Бүйтіп. Бір. Егер тас болмай қалады ғой, ыстық суға саласыздар былай, сосын ысасыздар былай. Терімнің сұлулығының құпиясы күніне екі Жасап рет қабатпай тазалауда жатыр. Өйткені мен күтім жасайтын Салфетка ма, сары бірнәрсе қосылған болады. черный жемчуг қолданамын. Көресіз, Таңертең сіз болса, черный ол жемчуг кремге істегеніңіз. жағамын, жуамын. Ал кешке макияжды кетіру керек. Басқа құрал керек. Черный жемчуг мицеллярлы суы. Сонымен екі құрал, екі рет тазарту, екі рет күтім жасау. Құпия осы. Айда духи септі. Темалармен зауыты бейнелік жасаңыз. Фудмастер, сүттің жақсысы. Тіс протезін бекітуге арналған Коррега кремімен өмірде мұндай өзгерістер болады деп ойламаппын. Мен қайтадан шешініп тамақ жеймін, дәмін алғашқыдай сеземін. Коррега кремі туралы маған тіс дәрігері айтты. Жай ғана кремді протезге жағамын да қызыл етке басамын. Коррега протезін 12 сағатқа бекітеді де, тамақ жеуге, яғни протез астына кіруіне жол бермейді. Тағы бір жарыс. Машина деген қаласы. Қойды ма деп. Жоқ, кес алдын кесіп, бүгін алатын болып барған ғой. Соп-соп та бычықты. Онша бычықты ғой жерін алдыңғы несіне кетеді, асты бір жерге жүрсе алған жоқ мына жақта. Бағана кетіп бара. Е, мен қайтып мына әзірге алып. Егер де бұл күнге дейін видео ұнайды, астына жазып, лайк қосыңыздар. Айтақсыздар мен сіздерге 500-ден түсіндім. Бізге айтты, 1 300 000. Сосын. Көрдік машинасы, аған кірді, екі деп ойнамайды. 1 500 000 деп, 1 400 000 қарадым. Түсірмей ғой. Төрт доңғалағы бар бұл су. Осылай. Төрт доңғалағы, коробкасы бар. Бежес екен. Машинасы әңгімесі. Біз барып темірді әкеттік. 1 400 000 соған. Жас жігіт. Сіздер шыныңыз. Тағы барады, кешке. Ол бар балатын болған. Сыныққа барып шығарды. Астына бірақ су болады ғой дейсің ба, е? Соны салып. Бірақ астымен суырып, былай астыма бірақ қой. Мен мына машинаны әкелдім ғой, мен моторды әкелгенде статор сындырып жіберді ғой. Керек қазір статорды, моу статорды сындырып жіберді, алюминий, бастық алюминий. Сайран шағып келіп, сайран қойып берді. Сайран жақсы ғой. Сосын сол трамблерді қой, осы машина болмады. Мүмкін 20 күн машина қалай білсін? Сыйған машинаның ең сол нәрсе. Ертең ана жүргенге мотор қойып қалсын. Айтты ғой. Кетecek. Е, бұл Осылай. Жаңағыдан бір көп жол қойып, е. Мынау жаңа біраз емес. Бәрі бар қазір. Ошода тұрып звондадық. Келіп көріңдер деді. Саяхаттың телефон. Мен жарым. Вау. Не Сам. Бас күні шығады. лайк басып сау болыңыздар. Ай, кездестік. Оған кепе. Hep